Сәуір айына жұлдыз жорамал. Тоқты, сәуір сіздің айыңыз. Бұл кезеңде жаңа бастамаларға жол ашылады. Энергияңыз жоғары, батыл қадамдар жасауға дайынсыз. Жұмыста жаңа ұсыныстар болуы мүмкін. Қаржы жағынан тұрақтылық бар. Бірақ асығыс шешім қабылдамаңыз. Махаббатта сезімдеріңіз күшейеді, жаңа таныстық болуы мүмкін. Торпақ, бұл ай сізге сабыр мен төзімділік талап етеді. Кейбір жоспарлар кешігуі мүмкін, бірақ бәрі өз орнына келеді. Денсаулыққа көңіл бөліңіз. Қаржы үнемділік қажет. Махаббатта бұрынғы сезімдер қайта оралуы мүмкін. Егіздер, сәуір қарым-қатынас айы. Жаңа адамдармен танысып, пайдалы байланыстар орнатасыз. Жұмыста шығармашылық идеялар көп болады. Мансап өсім бар. Махаббатта қызықты роман басталуы мүмкін. Шаян, бұл айда жауапкершілік артады. Отбасы мен жұмыс арасында тепе-теңдік сақтау маңызды. Қаржы күтпеген табыс болуы мүмкін. Махаббатта тұрақтылық пен сенім артады. Арыстан, сәуір сізге жаңа мүмкіндіктер әкеледі. Сапарлар немесе жаңа білім алу өзіңізді көрсетуге тамаша уақыт. Махаббатта романтика артады. Бикеш, бұл ай ішкі өзгерістер кезеңі. Өзіңізді қайта бағалап, жаңа мақсаттар қоясыз. Қарыздан құтылу мүмкіндігі бар. Махаббатта терең әңгімелер, маңызды шешімдер. Таразы, қарым-қатынас басты рөлде болады. Серіктестік, келісімдер, жаңа байланыстар. Жұмыста бірлескен жобалар табысты. Махаббатта маңызды кездесу болуы мүмкін. Сары шаян, сәуір еңбек пен тәртіп айы. Денсаулыққа назар аударыңыз. Жұмыс нәтижелі болады. Махаббатта сабыр қажет. Мерген, бұл ай сізге қуаныш пен шабыт сыйлайды. Шығармашылық пен айналысуға жақсы уақыт. Демалыс, көңіл көтеру көбейеді. Махаббатта жаңа сезімдер. Тауешкі, отбасы мен үй мәселесі бірінші орында тұрады. Үйге байланысты өзгерістер болуы мүмкін. Қаржы тұрақты, махаббатта жақындық артады. Суқұйқыш, ақпарат пен қозғалыс айы. Көп сапар, кездесулер болады. Жаңа білім алуға қолайлы уақыт. Махаббатта қызықты таныстықтар. Балықтар, қаржы мәселесі алдыңғы орынға шығады. Табыс көзін арттыру мүмкіндігі бар. Ақша өсім бар. Махаббатта сенімділік маңызды. Жалпы сәуір айының кеңесі. Бұл ай жаңару, бастама және ішкі өзгерістер кезеңі. Әрбір шешімді жүрекпен де, ақылмен де қабылдаңыз.